Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз құрметті көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Вика телеарнасы сіздерге 26 ақпанға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулін Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыздар. Көркем өнер көрмесіне жиі барып тұрасыз ба? Егер көркем суреттерді тамашалап, көзіңізді әдемі дүниеге жүгіртемін десеңіз, Ильсияр Казакованың сурет көрмесінің қонағы болыңыз. Ильсияр суреттерінде әдемілік пен жылылық тең-бетен, суретшінің сүйікті тақырыптары махаббат, әйел мен ер адамның арасындағы қарым-қатынас және көктем. Сонымен бірге бала мен ананың арасындағы ерекше сезімді сурет арқылы өте көркем жеткізген. Көркем облыстық өнер мұражайында 6 наурызға дейін ашық, кіру тегін. Көктемнің алғашқы күнінде, яғни 1 наурызда Ақтөбенің тумасы Аллаберген Жақсыбаев концерттік кеш өткізбек. Ардақты аналар мен аяулы аруларға арналған мереке күнімен атты ән кеші өнер орталығында сағат 19:00-де өтеді. Өткізіп алмаңыз. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Каникулы в Таиланде» киносы. Кинодағы кейіпкердің еш қайсы қарапайым торттың оларды шытырман оқиғалар легіне алып кететінін сезбеді. Ермек пен Дәурен атты екі студент бала және олардың ұстазы Асғат ағаның бастан өткерер оқиғасы Алматыдан басталады. Мұғалімнен ойламаған жерден жұбайы кетіп қалса, Ермек сүйікті қызынан айырылады. Ал Дәуренді бандиттер іздеуде. Мұндай ерекше сценарийді ойластырған режиссер Ален Ниязбеков. «Каникулы в Таиланде» киносы режиссердің кино саласындағы екінші үлкен жобасы. Назарларыңызға 27 ақпанға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 2, түнде 14 градусқа дейін салқындайды. Күн бұлтты. Алғада сынап бағанасы күндіз 1 градусқа дейін төмендейді. Түнде 7 градусты көрсетеді. Күн бұлтты. Хромтау ауданында ауа райы күндіз 3, түнде сынап бағанасы 10 градусқа дейін салқындайды. Аздап қар жауады. Бадамшада сынап бағанасы күндіз 4, түнде 11 градусқа дейін төмендейді. Аздап қар жауады. Және Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 1 градусты көрсетсе, түнде 6 градусқа дейін суытады. Қар аралас жаңбыр жауады. Сенім клиникасы сізге барлық лабораториялық зерттеу түрлерін ұсынады. Биохимиялық талдау, жұқпаның барлық түрі, ПЦР зерттеулері, аллергияға тексеру, онкомаркерлер, жылдам, сапалы және қол жетімді. Толық ақпарат үшін 53 00 53 номеріне хабарласыңыз. Студияда болған Эльнура Мектебаева. Құрметті көрермен, алдағы жұмыс аптасы сәтті өтсін. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.